Білімді мыңды жығады. Қазақстан білім қоғамы жолында тақырыбындағы елбасының интерактивті дәрісін мұқият тыңдаған қызылордалықтар онда көтерілген мәселелерді қуаттайды. Лекция барысында осы өңірдегі Бегім ана балабақшасы тікелей байланысқа шығып, ата-ана тарапынан сауалдар қойылды. Қызылорда осыдан 10 жыл бұрын 10 мектепке дейінгі мекемелермен қамту небәрі 6% құраса, қазір бұл көрсеткіш 70%-ға жетті. Болашақ ағылшын пәнінің мұғалімі Қанат Мүсірбаев оқығаныңды көңілге тоқымайынша өрге шықпайсың дейді. Ал еңбектің мәнін бүлдіршіндерге балабақшадан ұғындыру керек. Елбасы лекциясын мұқият тыңдаған маман осындай ой түйген. Бала жас кезінде оның қабылдау ойы өте тез қабылдайды. Сондықтан үш түрлі тілді жас кезінен бастап балаға сіңірсе, ол өте келе-келе өзінің жемісін береді деп ойлаймын.